Қадірлі ағайын, менің жекеме WhatsApp-тан өтініш хаттар келіп түсіп жатыр. Соған байланысты Үрімжідегі Қазақстан консулдығында ұзақ сонар кезекке тұрып виза аламай жүрген қазақтардың жан айқайын көтеру үшін, сол тақырыпты көтеру үшін, айту үшін біз әрбір осы жақта жүрген Қазақстан азаматының борышы деп есептеймін. Сондықтан тек қана арғы беттен келген қандастар ғана емес, бүкіл Қазақстан халқына үндеу жасағым келіп отыр. Өйткені ол жақтағы бас консулдықтағы Үрімжідегі жаңағы жемқорлықтың асқынуы ма, жоқ әлде делдалдардың қателігі ма, енді неше түрлі себептермен өте көп қиыншылықтар болып жатыр. Осы жаққа келеміз деген қазақтардың виза алу мәселесі әлі шешілмей тұр. Осыған байланысты сіздер сыртқы істер министріне және Қазақстанның премьер-министріне соңға барып өзіңіздің өтінішіңізді хат арқылы тапсырсаңыз, қаншама көп хат түссе, бұл мәселеге назар аударады деп ойлаймын. Сондықтан, мысалы, хаттың мазмұнын былай жазуыңызға болады. Қазақстан Республикасының премьер-министрі Олжас Абайұлы Бектановқа өтініш. Құрметті Олжас Абайұлы, сізге бұл өтініш хатты жазудағы себеп, жақын күндерден бері интернет желілерінде Қазақстан Республикасының Қытай Халық Республикасындағы Үрімжі қаласында тұратын консулдық қызмет көрсету мекемесінің алдында Қазақстанға виза алу үшін ұзыннан ұзақ кезекте тұрған кісілер шоғыры қазақ қоғамының назарын аударуда. Және сол жағдайдың себептері туралы да қоғамдық наразылық белең алып тұрған өтірік емес. Ұғысуға қарағанда Қазақстан Республикасының Үрімжі қаласында тұратын консулдық қызметінің адам күші жетіспегендіктен виза алу кезегі тым күрделеніп, Қазақстан Республикасына келуді жоспарлап отырған кісілер Шинжаң Ұйғыр автономиялы районының әр өңірінен Үрімжі қаласына келіп апталап жатып, таңғы сағат 1-ден бастап виза алу үшін консулдық қызмет ғимаратының алдында далада кезекке тұру жағдайы қалыптасқан. Желтоқсан айындағы Үрімжі қаласының өте суық ауа райын есепке алғанда, бұл жағдай шетте жүрген қандастарымызға беретін атажұрттың мейірін тым жұтатып жіберетіні өтірік емес. Бұл жағдайды реттеудің тиімді жолы Қытай мен Қазақстан арасындағы бір айлық визасыз режим аясында Қазақстанға келген ұлты қазақ азаматтарға Қазақстаннан 3 жылға көп мәртелі виза беру тәртібін енгізуді сұраймыз. Құрметті Олжас Абайұлы, сізден Қазақстан Республикасының премьер-министрі мәртебеңізбен тарихи отанына оралуды армандап жүрген қиырдағы қандастарыңыздың тағдырына қол үшін беруіңізді сұраймыз. Құрметпен хат иелері деп өз аты жөніңіз жазып, жыл ай күнін жазып, жаңағы соңынан хат жіберуге болады. Енді бұл хаттың мазмұны қатып қалған ештеңе жоқ. Оған өздеріңіздің жеке көзқарастарыңызды, өз ой пікірлеріңізді, талаптарыңызды, өтініштеріңізді қосып жазуларыңызға болады. Сондықтан барлықтарыңыздың осы мәселеге назар аударып, Қазақстанның сыртқы істер министріне жазбаша хатты қардай боратыңыздар, Қазақстан Республикасының премьер-министріне де осындай хаттарды қарша боратыңыздар. Содан кейін арғы беттегі қандастарға аз да болса көмегі тиеме деген үміт қана. Баршаларыңыз менің WhatsApp-ым осы TikTok желісіндегі парақшамның бас жағында жазулы тұр. Егер қандай да бір тіпті жазалмайтын, жазбаша хат жазалмайтын адамдар болса, шығыңыздар. Біз көмек беруге дайынбыз. Есімім Гүлжан Тоқтасын қызы.